16 жасқа толған балаларға арналған. Аллаху акбар. Мухаммад расулуллах. Я хабиб Аллах. Армысыздар, қадірлі жамбыл арнасының телекөрермендері, эфирде Кәусар хабары. Ардақты ағайын, бүгін біз хабарымызда жалпы бәле-жаладан, жамандықтан аластау жайында әңгіме қозғамақпыз. Бұл тақырып төңірегінде бүгін бізбен ой бөлісетін студия қонағымен таныс болыңыздар. Тараз қалалық Әулие Ата мешітінің наиб имамы Алтынбек Құсайынов, қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Енді мына Алтынбек бауырым айтады ғой, сақтансаң сақтаймын дейді. Енді жалпы сақтанып жүрген жақсы ғой, бәле жаладан болсын, дуадан болсын, көз бар, сөз бар деген сияқты. Сол адам өзін, бала шағасын сол бәле жаладан сақтау үшін жалпы не істеу керек? Әңгімемізді осыдан бастайықшы. Өте орынды сұрақ. Жалпы қазір бүгінгі қоғамның былайша айтқанда көбінің осы тақырыппен кездесіп жатқан жайлары өте көп. Көп адамдар хабарласады осы мәселеде. Енді бұның себептері де көп, көз тиюдің, тіл тиюінің жолы болмай қалуының және оның одан арылатын жолдарда бірнеше пайғамбарымыз да айтқан, шариғатымыз ол нәрселер төбетіп көрсетілген, оның бәрі арнайы дұға сүрелер бар, міндетті түрде оның бәрі бар, ол айтылған. Жалпы ең бірінші көз тию, сөз тию, адамның жолы болмай қалу немесе қызғаныш деген нәрселердің пайда болуының ең біріншісі, ең бірінші септігі бұл басқалардан, басқалардың ойы бойынша артық көріну. Яғни біреудің баласы жоқ, анау баласын қайта-қайта сол баласы жоқ адамның көзінше сүйе беру, өзінің балдарын, өзінің отбасын әлеуметтік желіге жылпылдатып сала беру, ешқандай қажеттіліксіз, ешқандай талапсыз. Және сонымен қатар, мысалы, яғни талап етілмейтін, бірақ сол дастарханды жаңағындай көп қылып көрсете беру, бұны енді мүмкін мақтанышпен қылып жатқан шығар, риямен қылып жатқан шығар, мүмкін ниеті де дұрыс шығар, бірақ қандай болса да дұрыс болсын, бұрыс болсын, оны нәрсені көпшіліктің алдына жайып, ол нәрсе көрсете беру, ол жақсы нәрсе емес. Ол аха, керек болса мына ғалымдарымыз айтады, мына адамның үйінде өмір сүретін ит мысықтар болды ғой, ит мысықтың да көзі өтіп кетеді екен иесіне. Қатты ит иесін қатты жақсы көрсе, мысық деген секілді күнде 24 сағат бірге жүргендіктен ғалымдарымыз айтады, солардың да көзі өтіп кетеді екен, олардың да жаңағындай тілде жаңағындай көре алмау деген нәрселер өтіп кетеді екен ғалымдардың айтуы бойынша. Сол үшін адам, жаңа өзіңіз де айтып жатырсыз ғой, сақта, Құдай сақтағанды сақтайды деп, өзімізге жаңағындай ешқандай без берекет сіз жаңағындай әлеуметтік желіге де басқаларға да көріне берудің жаңағындай бала шағасын болсын, басқасын болсын, ол жақсы көріністер емес. Жалпы қызғаныш неден пайда болады? Қызғаныш көре алмаушылықтан пайда болады. Ал сол көре алмаушылықты пайда қылдырмау керек. Көре алмаушылықты пайда қылдыңыз ба, ол сіздің әкеңіз болсын, ең жан қан досыңыз болсын, қызғаныш дұшпандық содан басталады, көре алмаудан. Сол үшін енді біз көбінше айтатын едік, қазір мына TikTok дейді, сосын не дейді жаңағы Instagram бар, басқа бар, көп адамдар отбасыменен мында қыдырып жүргенін, әйел бала шағасымен бүйтіп тамақ ішіп жатқанын, әкесіне көлік алып беріп жатқанын, анасына бір алтын бірдеңе сыйлап жатқанын, олар жақсы ниетпен сыйлап жатыр, жақсы нәрсемен ниетімен қылып жатыр, бірақ ол басқа адамдарға зиян беретінін ұмытпасын ол адамдар. Басқа біреудің қызғанышын тудырып жатырсыз, кедей адамдардың немесе балдары қолынан келмей жүрген, таңертең кешке дейін қара жұмыста жүрген адамдар, ей әттең менде осындай болғандығы деп олардың ызасын тудырмау керек. Ол басқа біреулерге зиян беріп жатыр, ол анасына пайда келтіргенменен көп деген саны көп адамдарға зиян келіп отырған естерінен шығармау керек. Сол үшін енді бұл қуаныш, отбасыңыздағы қуаныш, отбасыңызбен қуана беріңіз, оны әлемге жар салудың қажеті жоқ. Мына Алтынбек бауырым, бір кейбір кісілер болады осы емші тәуіп дегендерге сенбеймін, сенбеймін деп жүреді, бір кісілер үйіне айтып қалса, үйіңде бір нәрсе бар, тазалау керек десе, сол емші тәуіптерді жағалап, тіпті өзін танымайтын естіген адамды алып келеді де үйін аластатып жатады, жаңағы отпен, сумен, басқамен деген сияқты. Осыған ойыңыз қандай, ашып айтып беріңізші осыны.
Yani bu yerde iki mesele, tavuk ben molda, tavuk şariatımız boyunca ol karama kayışlık, ol yerde ol Kur'an hadisi okulmaydı, ol canan cindar men katıstı olgan mesele, tavuklerden, yemçilerden, baksılardan, ona aşık aytamız, mümkün bir ölerge kişine ağır tiyetin çıkar, bırak bizim mündetimiz akikatta aytu. Bu dürüst emes, kate, onday adamlarga barmağı gerek, bargan adamların jolu odan sayın jabıla beret. Esteriñizde bolsun, odan sayın ömürüñiz tüngelip, bu dünyada ömürüñiz ömür bulmayın. Bu dünyaya uğrağında da Allah'ın kaharı kütüp durat. Sol için aşı olsa da biz aytamız. Şimdi ikinci moldalarda imam, yani Kur'an hadisten, şariğatın şengberinden şıkpay dem salatındar bolatın bolsa üyge alıp bilu kerek. Birinciden endi osı negiz ayırman ayta kedek degenimiz. Endi aha Kur'an menen hadisben paygamber aytkan, halımdar aytkan kalay kutuluğa bolatın. Jalpı negizi jañdai tövüptirge barıp üyde birdeñe bar dep aytuğa barudun özi öte kauptı mesele. Өте қауіпті мәселе, пайғамбарымыз айтты, «Мән әта үррафен фәсаддақау, ау мән әта хаидан, ау әлі дубрия». Егер бір ер адам өзінің әйелі етек кір келіп тұрған кезде жынысты қатынасқа түссе, немесе шариғат тыйым салған жынысты қатынасқа, жаңдай ауратты мүшелеріне, жаңдай сондай болатын болса, үшінші балгер, бақсы, емшілерге барып, фасадда қағу, оны тастықта оған сеніп, я осылай екен, я дұрыс айтасыз деп оған онымен қолдайтын болса, сөзіне сенетін болса, ол адам күпірлікте дейді. Фақада кафара бима унзила аля мухаммедин саллаллаху алейхи ва саллям. Ол пайғамбарға түскен дінді күпірлік қылып отыр дейді. Сол үшін өте қауіпті мәселе ол. Мына жаңа айтып отырмыз ғой, әсіресе жаңадан үйленген отбасылар да бұл қиыншылық туындайды. Алғашқы кезінде бұны жастар жақсы біледі. Сол кезде өте қатты қауіп жаңағы өзін ұстай білу керек. Иә, ұстай білсін. Сол менен қойш бола береді ғой деген секілді. Және жаңағындай балгерлерге барудың күнәлерін пайғамбар бірдей дәрежеде көріп жатыр. Бұл деген пайғамбарға түсірген ислам дініне көпірлік келтіру деп отыр. Сол үшін сақ болу керек бұл нәрселерден. Мен кейбір мұсылман бауырларымыз бар, осы үйіне барып қалсаң көресің үйінде тұрады, бір мүсіндер тұрады, не үшін тұр десең ақша шақырады деп жатады. Осыған ойыңыз қандай өзіңіздің? Жаңа тағы да жоғарыда сөзіңізді түйе кеттіңіз, жаңағы аластау деген мәселе бойынша. Енді адыраспанмен бізде аластайды басқа біреулер, басқа нәрсемен, жалпы адыраспанмен не деді ғой жаңа. Бұл енді кезінде аталарымыз қылған шыменен. Бірақ енді біз білеміз, аталарымыз Құран хадистен, шариғаттың шеңберінен шықпай қылған. Бүгінгіні енді қазіргі көз қарыспен қарайтын болсақ, бұл дұрыс емес, амалға бір алып келіп соғатын сияқты. Енді соны қазір зерттей келіп қалатын болса, ол кезде ол жаңағы сіз айтқандай ақша алып келсін, үй дегенде бірдеңе болсын, жаңағы жол болсын деп, жаңағы кеулер сауда жүрсін деп солай істеп отыр ғой. Онда істемеген. Олар да жаңағы үйді аластаған, бірақ мына адрасон шөбінің бір қасиеттері бар. Біріншіден бұның бұл өте ащы екен. Соншалық құрт құмырсқа, үйдегі жаңағы микроб, мына үйдегі шаң тозаң сол нәрселерді өлтіреді екен. Екінші ғалымдардың айтуы бойынша мына иісі соншалық бір жағымсыз болуы мүмкін. Бұл жын шайтандарға дейді. Жын шайтандардың жаңағы бәлекеттердің осы иіс келген кезде қашатын бір түрлері болады. Бірнеше ғалымдар 3-4 иісті айтқан. Соның бірі мына адыраспан. Аха, одан кейін үт деген иіс бар, жаңағы иіс суы бар, үт деген. Ол пайғамбар кезінде жаған, қазірде енді ол қазір күнде сатылады, жаңағы пайғамбарымыз қана кім үйінде үйт болатын болса оны жын шайтан кірмейді деген. Және жаңағындай Үмар радиллаһу анһудың бір көшеден жүріп кеткенде ізінен, иісінен қалатын болса, осы бірнеше иістерден жын шайтандар қашатын болған. Соның бірі мына адыраспан ғалымдардың айтуы бойынша. Үйді сол жын шайтандар жаңағы микроб өлсін, ауа тазарсын деп жаңағындай сондай қылған кезінде. Ал енді бүгінгі күні соны көріп алып біреулер дұрыс түсінбей жаңа жол болсын, ақша келсін, немесе жаңа сауда жүрсін деп жаңа товарларын базарда сөйтіп жатады. Бұның бәрі қате істер, бұны қылмау керек. Бұл керісінше күнә де болады бір жағынан, саудаңыз да жүрмейді, үйіңізде де одан сайын жаңағындай ниетке жараса ғой, дұрыс емес ниетте қылатын болса. Ал жаңағы мүсіндер ол керісінше үйіңізден періште қашырады.
көзі бар, жаны бар нәрсені мүсіндер үйде тұратын болса, кезінше үйден періште қалай, енді періште үйден кеткеннен үйде білеміз, кім болады? Береке болмайды. Үйде немесе шайтан болады, или періште болады. Періштелер шығып кетті ме, онда демек үйіңіз енді берекесіз болады деген сөз. Енді мына тәуіп емшілеріңіздің бөлек осы сандарға қарап болашақты болжайтындар да көбейіп кетті, біраз жыл болды оғанда. Енді нумерология деп қояды, нумерология дейді деген мысал. Осы сандарға қарап сөйлейтіндерге не айтар едіңіз? Соңғы уақытта көп естіп кеттік. Бұны нумерология деп те айтады екен, нумерология деп те айтады екен, екі термині бар екен. Нумерология, нумерология екеуінде айтады. Бұл жалпы мына Еуропа елінде осыдан алдыңғы ғасырларда, бірнеше ғасырлар алдын шыққан деседі, тарихы бойынша айтады. Кейіннен Америкада осыны арғай күшін дамытып, жаңа елге жайған екен Америкада. Кейіннен бұны сауда мәселесіне қолданып, жаңағы саудада адамдарды ақшаны қағаз түрге өткеннен кейін, кезінде ақша қағаз түрінде болған жоқ қой. Жаңа дирхам динар болды, алтын күміс болды, жаңағы кейіннен ақша қағаз болып қалған кезде, сол адамдар сол қағазды көбірек өзіне алу үшін жаңағы номерлерменен ақшаға номерлер салынды, жаңағы 1 теңге, 20, 100 деген. Содан бастап бұл күш алып кеткен екен. Сол кейіннен мына 90-80 жылдары бұл үлкен конференциялар болып, осыған адамдар қатысып, жаңағы бедел алып кетті кейіннен. Бұл шариғатымызға өте қатты қайшылық туындайды. Бұл менен сенбеу керек, айналыспау керек, тыңдамау керек, және біреулер сізді айтып отқан болса, оны құлақ аспау керек. Бұл менен сіздің туған жылыңызға байланысты, сіздің тағдырыңызды байлайды екен. Жолыңыздың болатын болмайтынын айтады. Осыған ұқсас болашақты айтады. Енді Құранда Алла Тағала былай деп айтады: Kulli ma yamliku min Allahi şeyin in adara bikum darran au arada bikum naf'a. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de айтып жатыр. Сендер пайғамбарымыз айтады, сен үмітің айтшы. Сендер айтыңдаршы, мен Алланың тарапынан сендерге ештеңеге қолымнан келмейді. Егер Алла бір нәрсені жақсылық қалаған болса, Алла соны істейді. Бір жерге жамандық қалған болса, оны Алла Тағала міндетті түрде береді. Мен сол Алланың жақсылығына болсын, жаманына болсын кедергі келтіре алмаймын дейді пайғамбар. Енді пайғамбар осылай айтып отқаннан кейін, біз секілді жаңағыдай қарапайым бір адамдар болашағын жорамалдап беру, ол тағдырға да қайшы үлкен күнәлердің бірі болып есептеледі. Бұл туралы тақырып өте ұзақ, енді қысқаша айтайық, бұл қысқасы шариғатымызға қайшы. Ол балгерің не, емшің не, жаңағы тәубің не, нумерология, нумерология, бұның бәрі бір нәрсе. Бұлдай нәрселерден алшақ болу керек. Адам осы нәрсеге сенген сайын, ана айтқан сол адамның, енді бұл адамның және де мына технология, химия ғылымдарын зерттеу бойынша, бұл сауатсыз, былай енді кішкене дөрек айтатын болсақ, надандау адамдарға арналған екен. Сауаты жоқ надан адамдар да алдауға өте ыңғайлы бір тәсіл екен ғой бұл. Ал енді мына ғылыммен, біліммен айналысқан, дін шариғатының көзі ашық болған адамдарға өтпейтін болғандықтан, бұл жаңағы сауатсыз адамдарды арбап алуға өте ыңғайлы тәсілді ойлап шыққан екен. Осы арқылы саудада кейіннен байыған адамдарды Америкада осындай бар деп айтады. Енді сол үшін алданбаңыздар, көрермендерге айтатынымызда бұндай нәрселерден алшақ болу керек. Енді мына жолым жабылып қалды, жолымызды ашамыз деп жататынбыз. Ал жолды ашуды жаңағы өзіңіз сияқты мамандар айтады ғой, жаңағы таза жүр, таза тұр, жолың ашы, сонда ғана. Жалпы сол жолды ашудың амал әдістері бар ма негізі? Иә, өте көп, өте көп. Мысалы мынандай, бір күндік жолыңыз, бүгінгі күніңіз қайырлы берекелі өту үшін оқылатын дұғалар бар, жаңағы қылатын амалдар бар, және болашақта өзіңіздің алдағы күндерде, алдағы уақыттарда күніңіз сәтті өтуге, жолыңыз ашық болуға оның да дұғалары бар. Бірінші пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айтқан: мән қараа сурата ясин фи садри нахар фақат қудият хауаиджуху. Пайғамбарымыз айтты, кімдігім азан мен ерте менен таң намазының уақытында ясин сүресін оқитын болса, сол күндік қажеттіліктер өтеледі дейді. Бұл бір күндік істі айтып жатыр. Демек таңертең азан менен ясин сүресін оқыса, сол күніңіз
kajetliğiniz, problem olmayıp, yolunuz jağıp olmayıp, minuttürde aşık olaydı. Al endi aldağı uaqta, bir hafta, 10 gün, bir ay boyu, endi aldağı bolaşaqta yolumu aşık bolıp jürsün deseniz, onda sadaqa ber deydi qalımdarımız. Sadaqa ber. Aha, sadaqa ber jürsüngiz, birge qol ushuñuz, tegiziñiz. Üyiñizde Allah saqtasın kişkente sabi balalar ağırıp qaldı, balansqa tüsüp qaldı. Onda kişkente balalarga barıp sadaqa beriñiz. Oyuncaklar alıp beriniz, tatlı alıp beriniz. Ülkendir mi? Ülkendirge sadaqa kılınız. Aytadı o, jaqsı amal aynalıp özine qaytıp keledi dep. Sabi, kazir köp adamdardın kişkentay tuusu men baldarı balинсиз жатат, жаңандай ауырып калат, көз тиет. Ондай кезде сизде барып, кишкентай сабилерге барып, таттылар алып берип, уларга бир ойончуктар алып берип, сол нерселер мен кетирет. Бул алдагы садака дегенде энди көп акча мен берүү шарт эмес. 1 теңге болсун, үйүңүздө бар ас мен болсун, бөлсөңүз. Эчтеңе жок болсо да, бирөөнүн жүрөгүнө жылуулук уялатып, жымыйып, ассаламу алейкум, жаксы ма деп кал жагдайын сурап, бир жымыюунун өзү садака. Сол үчүн алдагы убакыттагы жолдорубуз ашык болуу үчүн кылатын амалдар жана күндүк bir gündük yolunuz aşık bulatın olsa dağlar var. Azanğı keşke oğretin dağlar var sonu oğur verse. Bir ödün ala jebini attamasa, bir ödün jamandıq jasamasa, bir ödün kol için tegiz verse, ol adam jol aşık bulat. Jol jabıq bulat kaşan, bir ödün köz jası, obalı, bir ödün jağağı karğısı, sonu enersemen adam jol jabıq bulat. Karğısı, obal, köz jası, bir ödün jılattın, bir ödün ala jebini attan, sonu enersemen. Al endi onday kılmadıñız, bırak ondayı kılmasanız da kibir vaxta sınaqtar bolıp qalmaq mümkün ömirde. Ağo, sol nerselerin sadaqa, azanğa keşke dualarınız, Yasin süresi, birilerge jımıyıp, kol ışınız sozıp jürü, ärdem jolunuz aşıp qaldı. Endi mına qarap otsaq ata babalarımızdın da nesinden köremiz, ötken jollarından köremiz, endi kazir de sonu qaytılap atat, köz tiymesin, bäle jıllardan saqtasın dep. Elge gelip koyadı, tumar gelip koyadı, tağ gelip koyadı, eskin ağızına. Oğan ne deysin? Ya, bu da, şimdi biz aytıp oturmuz, atalarımızın kılganın bəri, şimdi şariatın şemberine şıkpağın deyip. Sonu kibirler kazir günün jalgastırıp bile jatıp da, tağda jağanday neler kılat, yani ökü tağı, basqa tağı. Bunun bir nersesini bilu kerek. Eğer biz tarihte dürüst o jügürtüp, jana tereğine üngülmesek, onda müddettörde atasamız. Meli ol ata babankı olsun, meli ğulamarın ısı olsun, biz onu bilmey atkaratın bolsak, ol atasuğa kelip soğadı. Atalarımız kıldı, onu bir tağa ılık boyu, ökünü ılığı, tağı basqa bir jol bolsın, üyge akşa gelsin, üyde bereke bolsın, dep biz. Jağı kurt kumırsqa, jağı үймелемесин жаңандай сондай бир зыяндар өзүнүн ар бир тагадан да көөдөн жана келмейтин курт кумурскасы чегирткеси бар анаусу бар суларды сактан үчүн ылык коятын алар жол болсун бирдеңе үчүн эмес илгек энди бурунан кездедин бери жок ал энди тумарга келетин болсок тумарда энди үлкен бул акым такырыпта талап этет убактыбыз аз болгондо кыска айтып өтөйүк жалпы булай кыскача айтканда тумар болмойт. Bırak kezinde tumar taqqan turalı var. Ol tumar tağı üçin bir nese şarttar var. Birinciden tumarda de bergen adam ğulama, imam, din kızmetkeri, yani tura jolda adam bolu kerek bergen adam. Ekinci, tumardın içine jazıp bergen Kur'an hadistegi duğalar bolu kerek. Anan birdenge de attar tüsünbeytin birdengeler jazbau. Ekinci, üçüncü şartı tağı jürgen adam, tağı jürgen adam. Meni ziyanlıktan saklaytın bu tumar emes Allah. Adamdardın nazarım nağan tüsün közleri, tilleri dep meni ziyan payda ziyan Allah'dan dep bilu kerek ol adam. Törtünce osı içindegi jazu jağı ziyanlıktan saklaytın duğalardın biri sonday bulu kerek. Osı şartlar tabılsa gana tumar tağı jürge boladı. Eğer osı şartlar tabılmasa bir köşedegi bir balgir bere saldı. Onun içindegi jazuudu hiç kim tüsünbeyt. Jäne ol meni osı tumar saktayt dep jürse bunun bäri akelip Kudaydın alına serik kosuu degen nerseге akelip soğat. Bul kança uakıt jıldar tağı jürse sonça jıl üzülmestin künä jazıp turat 24 saat. Kauptuu mäsele. Өзіңіз зиян келтіріп жүр дейсіз ба? Өзіңіз зиян келтіріп жүр. Аха. Біреулер бұл айтқанда зиянды шақырып жүр. Жамандықты өзі тілеп шақырып алып жүр бұл адамдар. Сол үшін тұмардың өзінің шарттары бар. Ол шарттар табылмаса тақпасын ал адам дейді.
Енді мына алтынбек бауырымды кешке енді бұрынғы аталарымыздан, дафаларымыздан кішкентай кезімізде естіп өстік қой, мына кешке ыдыстардың су құйылған болсын, тамақ құйылған болсын, сүт құйылған ыдыстардың беті жабық тұрсын, жын шайтандар жалақ береді, аузын тигізіп кетеді деп жатады. Осыны бір ашық түсіндіріп көрсеңіз. Өте дұрыс. Бұны кішкене мындайға мән бермейміз ғой. Иә. Пайғамбар салсам өзінің қызының некесін қайды. Қызының некесін қиған кезде некеге отбасылық нелерге қатысты ерлі-зайыптының құқықтарын бәрін айтып жатып, осы ыдыс аяқ туралы айтып кетеді. Қызықты мәселе, бұл енді неке келіп жатқанда пайғамбар неге айтты, бұл енді фиққа қатысты, бұл енді басқа уақытта айтылатын мәселе ғой десе, бұл сол үйдегі әйелге тікелей қатысты болған мәселе екен. Және бұның артында отбасылық дағдарыс болсын, ұрыс керіс болсын, неше түрлі нәрсеге келіп соғатын мәселе жатыр екен. Сол үшін неке қиып жатқанда айтқаным ғой пайғамбар салсам. Былай қарасақ енді неке қиып жатқанда ыдыс туралы қызына неге өсиет қылады? Сол кезде пайғамбарымыз неке қиып жатқан қызына өсиет қылған екен. Жаңағы бәрін айтып құқықтарын айтқаны, қызым күнде жатарда ыдыс аяқтың бетін бәрі міндеттерде жабық болсын, жабып жат деген екен. Ғалымдарымыз айтады, міндеттері жабылсын, жуылу керек, беттер жабылу керек. Енді кейде болады, жаңағы той болды, қонақ болды, үйде жаңа келіндер үлгермеді, ауырды, шаршады, таң атып қалды, аха, ондай кезде жуып үлгермесе жоқ дегенде беттерін жағып болу керек. Төңкеріп қойсын, ертесі күні асықпай жуады. Ал жабатын нәрсе таппаса, шыбық, қасық сияқты нәрсемен бисмилла деп бетіне былай қойып қойса, жабылған болып есептеледі. Аха, бір шыбық болсын, қасық болсын, кастрюльдің бетіне бисмилла деп қойып қойса, жабылған болып есептеледі. Пайғамбар неге бұны айтты десе, пайғамбарымыз айтып жатыр. Жыл 12 айдың ішінде, мына 12 ай бір жылдың ішінде бір түн бар екен. Сол түннен, түнде аспаннан жерге бір жаман бір ауру түседі. Мына чума, коронавирус секілді бір жаман бір бүкіл әлемге зиян тигізетін бір үлкен қауіпті бір ауру түседі аспаннан. Ауыл қай түн екен белгісіз. Пайғамбар да айтқан емес. Сол пайғамбарымыз сақтандырып, сол беті ашық қалған түні түсіп болған болса, ол ауру. Онда ыдыстарға түседі екен. Ыдыстарды ертесі күні біз пайдаланып ішіп жейтін болсақ, сол ауру ішке кетеді. Ауру ішке кеткеннен кейін орыс керісте үйде берекесіздік, жаңағыда ауру, өлім, жетім деген нәрселер көп болады екен. Ол қайсы түн екен белгісіз. Сондықтан пайғамбарымыз қызына өсиет етті. Жатар кезде міндеттері беттерін жауып жат деді. Жаңағы болмаса төңкер, немесе жаңағы жабатын нәрсе табылмаса да бетіне бисмилла деп жаңағы шыбық болсын, қасықпенен қоя салса жабылған болып есептеліп қалады. Мынаны байқайсыздар ма, кезінде емес, біздер өзімізде кішкентай кезімізде мына ата әжелерімізден көретінбіз, шай ішіп болғаннан кейін болдым деп қасықты үстіне қойып қоятын. Жаңағы ол солай қалқпайса бетіне жаңағыдай бисмилла деп жаңағыдай не қылған екен ғой кезінде. Жаңағы шай ішіп болғаннан кейін көргенде шығарсыздар, сол жаңағы сөйтіп кетіп сол ыдыс қалып қоятын болса, түнмен қалып қоятын болса, жаңа аспаннан ауру түспейді. Болды, ол енді жаңа жаман аурулар түспегеннен кейін ол таза болады. Иә, пайғамбарымыз. Иә, сол үшін пайғамбарымыз қызына неке қиып жатқан кезінде, өзінің қызының некесін қиып жатқан кезде осы нәрсені өсиет қылған екен. Қызым ыдыс аяқтарының беті жабылу болсын, жуылу болсын, жабық болсын деп міндет қылған екен. Сол үшін бүгінгі күні біздің мына әйел қауымына айтарымыз, үлгермей қалған жағдайда да қиын болып, ауырып қалдыңыз, шаршап қалдыңыз, үлгермей қалдыңыз, ыдысын жауып жатыңыздар, жуылмаса да, немесе төңкеріп қойыңыздар, жаңа айтып отқанымыздай бетін бел жауып қойсаңыздар бисмилла деп, ертең асықпай сосын жуа берсе. Сол секілді айдалада мысалы неде болсын, мына жын шайтандарға ешқандай тосқауыл жоқ, білеміз олар есік болсын, жар төбеден өтіп жүре береді. Бірақ қайсы есік бисмилла деп жабылса, қайсы терезе бисмилла деп жабылса, ол үйге кіре алмай қалады екен. Болмаса жардан да өтіп кетеді олар, жердің астына, аспанға жүре беретін олар жаратылыс сондай. Бірақ қай есік бисмилла, қай жаңа жапқыш бисмилла деп жабылса, ол жардан, ол есіктен, терезеден жындар кіре алмай қалады. Сол үшін кешке жатарда да балдарды жатқызып, есіктерден жапқанда бисмилла деп жауып, ыдыс аяқтарының беті жабық болу, бұл жаңағы аспаннан түскен аурулардан, жын шайтандардан сақтайды екен. Енді мына алтынбек бауырымыз үйден шыққан кезде бәле-жаладан қорғайтын бір қысқаша бір дұғаны айтып жіберсеңіз, хабарсаңыз. Иә, мына үйден шыққан кезде сол аяқтан шығып бисмилланы айтып, бисмилла тәуәккәлту әләлла ла хаула ва ла қуәте илля биллә.
Allah'ın adı менен чыктым, Аллага гана тәвекел кылдым, бүкүл коргоо, бүкүл айла бәрі Аллада гана, күч-куат Аллада гана деп чыгып кетсек, сол аяқ менен үйден аттап чыксак, кайтып келгенге дейін үйде де, сизде де эч кандай зыян болмайт. Ал Алтынбек бауырым, мына бүгүн кабарымызга кеп тақырып төңүрөгүндө бир талай ой айттыңыз, көп-көп рахмет. Алла Тагала сиздериңизге береке берсин. Al kadirli Jambıl arnasının telekörümendiri osumen Kawsar Kabarda öz maresine jetti. Kelesi eferde jüzdöskünce elimiz aman, jurtumuz tınch bolsun ağayın. La ilahe illallah, Allahu ekber, Muhammed Resulullah, ya Habiballah.